Армыстыр қымбаты көрермен, Атамекен бизнес арнасында IT саланың соңғы жаңалықтары, алдағы 5 минутты ақылды роботтар, гаджеттер және де технологиялар туралы сөз қозғаймыз. Ендеше бастайық. Фейсбук әлеуметтік желісі баспасөз өкілдеріне арналған жабық шара барысында виртуалды шындыққа арналған құрылғылардың жаңа буынын паш етті. Компания басшысы Марк Цукербергтің айтуынша, VR құрылғылар бүгінде нарықта бар ақылды шешімдерге қарағанда мүлдем өзгеше болмақ. Оның басты ерекшелігі технологиялық жабдықталуында. Цукерберг жаңа VR шлемдерді қолданғандар виртуалды әлемнің жаңаша кейпін көреді деп сендіреді. Оның айтуынша, бұл құбылысқа Тьюрингтің визуалды тест заңдылығы арқасында қол жеткізілді. Бұдан басқа конференциясында Project Cambria атты құрылғының жыл соңына дейін шығарылатыны хабарланды. Қуатты VR девайсының бағасы мен нақты шығу күні әзір белгіленбеген. Осы жылға арналған жоспарларын айта отырып, Tesla басшысы Илон Маск Cybertruck электрлік пикабын жобалауды аяқтау басты мақсаттарының бірі екенін атап өтті. Ерекше машина өндірісін іске қосу бірнеше рет кейінге қалдырылды енді. Компания басшысы оны 2023 жылдың ортасына дейін конвейерге қоюды көздеп отыр. Бұған дейін көліктің сериялық өндірісін тежеп тұрған фактордың бірі пандемия мен электр компоненттерінің тапшылығы болған еді. Логистикалық жеткізілімдердегі проблемаларда Маск жобасының алға жылжуына кедергі болған. Алайда мәселелер шешіле келе, Cybertruck электрлі пикабының жобасы келесі жылы нақты жүзеге асады деген сенім пайда болды. Tesla-ның Остиндегі зауытында қазіргі таңда Model Y көліктері шығарылуда. Дәл осы зауытта Tesla-ның пикаптарын шығару көзделген. Онымен қоса өндіріс орнында Roadster спорткарлары, Semi жүк көлігі және Optimus атты адам тектес роботтар шығарылады. OnePlus қолжетімді Nord N20 атты смартфонын жариялады. Бюджеттік модель $282 бағаланды. Ақылды құрылғы 64 мегапикселді сенсор басқаратын 3 негізгі камерамен, сонымен бірге 5-ші буындағы ұялы желілерге қосылу мүмкіндігіне ие. Смартфон жалғыз қою көк түсте ұсынылған 6 гигабайт жедел жады және 128 гигабайт ішкі жадымен жабдықталған. OnePlus Nord N20 Android 11 операциялық жүйесімен бірге келеді. Смартфон 6.43 дюймдік AMOLED экранымен, 60 герц жаңару жылдамдығымен, Snapdragon 695 процессорымен, сондай-ақ 4500 ваттық қуаты бар батареямен жабдықталған. Негізгі камера 64 мегапиксель, ал фронталды камерасы 8 мегапикселге тең. OnePlus-тың жаңа өнімі 5G ұстайтын ең арзан смартфон болып саналады. Сонымен бізге белгілі технология әлемінің жаңалықтар легі осындай болды. Өз пікірлеріңізбен біздің әлеуметтік желілерде бөлісіп ұмытпаңыздар. Мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамын. Амандықта, жүздескенше.